Арнада жаңалықтар армысыздар. Бүгінгі күнгі маңызды ақпараттар мен Малика Марат қызы, Сурдаударма жасайтын әріптесім Мира Төлен қызы. Алдымен аңдатпа. Биыл Өзбекстандағы Қазақстан жылы. Екі елдің арасындағы достықты насихаттауда айға ғарнасы игі істер атқаруда. Түркістан облысының орталығы киелі Түркістан қаласының инфрақұрылым жүйелерін дамыту бойынша да ауқымды жұмыстар атқарылып келеді. 2018 жылды қорытындылаған Түлкібас ауданының әкімі Нұрбол Тұрашбековтың Балықты ауылдық округіндегі халыққа есеп беру кездесуінде 5-1 елді мекеннің тұрғындары келді. Биыл Өзбекстандағы Қазақстан жылы. Екі елдің арасындағы достықты насихаттауда айға ғарнасы игі істер атқаруда. Сан ғасырлар бойы ауылымыз аралас, қойымыз, қоралас отырған көрші елде өмір сүріп жатқан қандастарымыз көп. Олардың бір тобы Самарқанд облысындағы Өкреш Ата ауылында тұрып жатыр. Ауылдың тыныс-тіршілігімен біздің арна танысып қайтты. Биыл Өзбекстанда Қазақстан жылы айғақ телернасы бұл жобаны қолға алып отыр. Жыл басынан бері осымен алашапандылар еліне екінші рет сапарға шыққалы отырмыз. Дәл қазір Жетісай қаласындағы жанармай құю бекетіндеміз. Бұл жолы сіздерге көне қалаларды аралап, тарихи тұлғаларды насихаттайтын боламыз. Айға қарнасы көне шаһардың қысын көрді. Қар жауа бермейтін облыстың ауа-райы бізді ақ жауынымен қарсы алды. Жалпы сан ғасырлар бойы ауылымыз аралас, қойымыз қоралас отырған туыстас елде өмір сүріп жатқан қандастарымыз көп. Көрші ағайындардың еліне келгенімізді естіп, түбіміз бабамыздан тоғысатын қандастарымыз қонаққа шақырып, Өкреш Ата ауылына ат басын бұрдық. Жолай келе жатып, ауылдардың тыныс-тіршілігін сырттан бақылап келдік. Бос жатқан жерден қармайсын, қолынан кетпенімен күрегі түспейтін халық егіс егудің басын бастап та кетіпті. Тақта-тақтаға бөлінген егістік алқабы көз тартарлық. Көріністерді тамашалап келе жатып, ойдым-ойдым жолға түскенде ой бөлінді. Жүргізуші: ауыл көшелері осындай болады деді. Осы ретте біздің мемлекеттегі тас төселген түзу жолдар көз алдымыздан бір сәт жүгіріп өтті. Өкреш Ата ауылына да кіріп келдік. Ауылға кіре берісте бейіт бар екен. Өлі разы болмай тірі баймайды. Аттап кете алмадық. Алдымен бейіт басында Құран бағыштауды жөн көрдік. Қазақ қашанда қабірін қадірлеп, баба рухына Құран бағыштап отырады. 14-15 ғасырда өмір сүрген Өкреш Атаның ерлігі ел есінде мәңгі сақталған. Дәл осы Самарқандтағы Өкреш Ата ауылында шамамен 500-дей отбасы осы бабаның тікелей ұрпақтары. Өкреш деген кіші бұқа деген мағынан білдіреді. Мәнісі ханнан кейінгі адам, ханзада дегені. Бабаны Өкреш шал деп те атаған. Ауылдың қазыналы қарттары екі елдің президенттерінің саясатына дән риза. Биылғы Өзбекстандағы Қазақстан жылында талай-талай игі істер атқарылар деп болашақтан үміт күтіп отыр. Бисмиллахиррахманиррахим. Біз ұлық күнде өмір сүріп жатырмыз. Елді мекеніміз тыныш, балаларымыз аман. Ауылымыздың тарихы тереңде. Өкреш Ата ауылы осыдан 1000 жыл бұрын құрылған. Базарымыз, ауыл аймақтарымыз бар. Тыныш, тату-тәтті өмір сүріп келе жатырмыз. Екі халықтың бірлігін бір ұлттай десек те болады. Міне сондай халықпыз. Тыныш, тату жасап келе жатырмыз. Қадірменді достар, достығымыз мәңгілік болсын. Қош келдіңіздер, тағы да келіңіздер. Өзбекстан халқының атынан Қазақстан халқына жалынды сәлем жолдаймыз. Биыл қазақ халқының Өзбекстандағы жылына орай бірқатар жұмыстар іске асуда. Саламлар жолдаймыз. Өкреш Атаның тікелей ұрпақтары өмір сүріп жатқан ауылдың тіршілігі қайнап тұр. Қариялары елдің қазынасына айналған. Ерлері кең пейілді көңілдерін көрсетті. Ақ дастархан жайылды. Екі елдің достығы мен туыстығының нығаюын бата берген ақсақалдар тілегіне қосты. Жақында Өзбекстан президенті Шавкат Мирзиёев, Қазақстан президенті Нұрсұлтан Назарбаев екеуі кездесті. Міне содан бері ауылымыз біршама өзгерді. Ауылымыз көркейіп жатыр. Өкреш Ата тұрғындары өте тату тәтті. Армысыздар қазақстандық бауырлар. Міне бүгін бізге сол Қазақстаннан келген туыстарымыз қонақ болды. Нәсіп болса біз де қонақ болып барамыз. Тыныштық, татулық, бауырластығымыз арта берсін әрқашан. Тағы келіңіздер. Баршаларыңызға, барша қазақ халқына сәлем жолдаймын. Сонау заманнан алашапандылардың арасында өмір сүріп келе жатқандықтан болар, әбден туыстас елге сіңісіп кетіпті. Жүздеріне қарасаң, қазақылық мен мұндалап тұр. Салтымен ғұрпы бөлек болып кетсе де, іштей жақын тартады. Ізеттілікпен сый көрсетуден алдарына жан салмайтындар анық. Қолдарын жүрек тұсына қойып, алғыс айтудан жалықпайды да.
Бір көрген біліс, екі көрген туыс демей ме? Келгенімізге қандастарымыз разы болды. Халықтың тілі хам құлағы бола білген Айғақ газетін ұсындық. Қариялар Қазақстандағы жаңалықтармен танысты. Біз келген елге сәлемдерін жолдады. Айтолқын Молдабекова, Ғалымжан Ерназаров, Айғақ қоғамдық телеарнасы. Облысының орталығы Киелі Түркістан қаласының инфрақұрылым жүйелерін дамыту бойынша да ауқымды жұмыстар атқарып келеді. Айталық биыл жыл соңына дейін шахар тұрғындарының көгілдір отынмен қамтылу көрсеткішін 58%-ға жеткізу жоспарланса, Түркістан қаласы 2020 жылы толықтай табиғи газбен қамтылады деп күтіліп отыр. Сонымен қатар 3 жыл көлемінде облыстың жаңа орталығы толығымен орталықтандырылған сарқынды су жүйесіне қосылатын болады. Міне осы міндеттердің жүзеге асырылу барысы толығырақ тілші бейнематериалында. Түркістан қаласы тегі бір тарихы ортақ түрк елдерінің түп қазығы. Осы орайда көне шаһарды көркейту, көгалдандыру жұмыстарынан өзге сапалы инфрақұрылым жүйелерімен қамту ісіне де басымдық беріліп келеді. Мәселен, бұған дейін қаланы ең басты қажеттілік табиғи газбен қамту шаралары үш кезеңге жоспарланса, атқарылған жұмыстардың бірінші кезеңінің аяқталуына сәйкес 10 000-нан астам абонентке көгілдір отын тартылған. Ал газдандырудың екінші және үшінші кезеңдері бойынша 2020 жылы Түркістан қаласын 100% табиғи газбен қамту жоспарлануда. Ол үшін сметалық құны 20 миллиард теңгені құрайтын 11 жоба әзірленіп, тиісті жұмыстар қарқынды түрде атқарылып келеді. Осының нәтижесінде тек биылдың өзінде қаланың 58% көгілдір отынмен қамтылады деп күтіліп отыр. Оған қоса 3 жыл көлемінде Түркістан облысының орталығы толықтай орталықтандырылған сарқынды су жүйесіне қосылатын болады. Бұл туралы қала әкімі Әліпбек Өсербаев мәлім етті. Биыл 11 миллиард теңгеге қаржы сұраған жағдайымыз бар. Яғни Түркістан қаласының толығымен газбен жақын үлкен магистралды жүйелерін жүргізіп алып, ол былтыр жұмысы жүрген болатын, биыл оны жалғасып, биыл бітуі тиіс. И және содан бөлек ары қарай жақын сол тұрғындарға, жақын көшелерге, кварталдарға ішкі орамдарын жүргізу мәселесі. Мінекей сол бойынша биыл біз осы солардың бәрі жақын ол жөнінде министрлікте қолдап отыр. Үкімет тарапынан қолдау тауып отыр. Сондықтан да біз биыл Түркістан қаласын газбен қамтамасызды 58%-ға жеткіземіз деп деген ойдамыз. Газ 20%-ға жетіп тұрмаса, сол 58%-ға жеткізсек, арғы жыл біз толығымен Түркістан қаласын газбен қамтамасыз ету толық мүмкіндік бар. Сарқын су жүйесі бойынша бізде осыдан 3 жыл бұрын жатқан КОС дейді ғой, жатқан сол не имарат салынған болатын имарат. Оған біз 5 миллиардтай теңгедей жатқан қаржы жұмсап, 76 километр жатқан магистралды жүйелерін тартқан болдық. Сарқын су жүйелерін 127 километр құрайды. Сарқын су жүйесінің несі жатқан жүйенің ұзындығы, енді соны қаланы толық қамтамасыз ету үшін тиісті жобалардың бәрін жасап жатырмыз. Ол биыл былтыр жұмыстарды бастасақ, биыл да ол жұмысты жалғасын табатын болады. Ол да яғни бірде біз осы соғы 3 жылдың көлемінде ол Түркістан қаласын толығымен сарқын су жүйесімен қосу жатқан жоспарымызда бар қазір. Түркістан қаласына қарасты Жуковский аталып кеткен қазіргі Отырар шағын ауданында және МКТУ массивінде тұратын ағайынның да бұған дейінгі ең өзекті мәселесі көгілдір отынның жайы болатын. Яғни қыс мезгілдерінде от жағып күл шығарып келген мұндағы тұрғындар үшін былтырғы жылдың 42 айында елді мекенге газ жүйелерін тарту жұмыстары басталған. Түркістан қалалық тұрғын үй коммуналды шаруашылығы бөлімінің тапсырысы негізінде қолға алынған газдандыру ісі биыл қараша айында толықтай аяқталатын болады. Осыған сәйкес бүгінгі таңда елді мекендер аумағына жер асты және жер үсті газ құбырлары тартылып, бұл аумақтағы 5 000-нан астам тұрғын үйлердің сапалы көгілдір отынмен қамтылуы үшін тиісті жұмыстар қарқынды атқарылу үстінде. Оған қоса МКТУ тұрғын үй массивін орталықтандырылған сарқынды су жүйесіне қосу бағытындағы құрылыс жұмыстары да қатар жүріп жатыр. Былтыр маусым айында басталған бұл жоба биыл шілде айында аяқталып, тұрғындар игілігіне тапсырылатын болады. Жоба бойынша жасалып жатыр. Бәрі енді қазір 10 бригада жұмыс жасап жатыр. Әр бригада 12 адамнан 20 адам шамасында жұмыспен қамтылған. Тұрғындарға жақтырап жасап жатырмыз. Өтінде францияның арғы бөлігінде оның бәрі қарастырылған. Нысан пайдалануға берілгесін. Барлық үйлер орталық сарқын су жүйесімен қамтамасыз етіліп, халықтың жағдайын жақсартуға атқарылып жатқан істер. Газбен қамтамасыз ету бойынша да, ол нысан бойынша да сол осы МКТУ тұрғын үй массивін қамтамасыз етіледі. Қазір енді ол да сол бекітілген жұмыс кестесіне сәйкес жүргізілуде жұмыстар. Ол бойынша да сол 5 000-нан астам абонентке орталықтандырған газ жүйесімен қамтамасыз етілетін болады табиғи газбен. Жұмыс сапасы қазіргі таңда жақсы жүргізілуде, ешқандай неден жалып түсіп жатқан жоқ.
жұмыс барысы жүргізіліп жатыр, бекітілген кестеге сәйкес. Ешқандай кедергілер болып жатқан жоқ. Алдағы уақытта жобалар да дайындалып жатыр. Сол Түркістан қаласын 100% сарқынды сумен қамтамасыз етуге, газбен қамтамасыз етуге, сумен қамтамасыз етуге. Осылайша Түркістан қаласы тұрғындарының от жағып, күл шығарудан арылып, күнделікті тұрмысқа табиғи газды тұтынатын күні де алыс емес. Ал алдағы 2 жыл көлемінде шаһардағы тұрғын үйлер түгелімен орталықтандырылған сарқынды су жүйесіне қосылатын болады. Абай Омаров, Ғалымжан Мамытов, Айғақ қоғамдық телеарнасы. 2018 жылды қорытындылаған Түлкібас ауданының әкімі Нұрбол Тұрашбековтің Балықты ауылдық округіндегі халыққа есеп беру кездесуінде 5-1 елді мекеннің тұрғындары келді. Жиынға Түркістан облыстық мәслихатының депутаты Өркен Есеймен қатар Түлкібас аудандық мәслихатының депутаттары, ауданның зиялы қауым өкілдері қатысты. 200-ге жуық қауымның басын қосқан жиында алдымен өткен жылдың әлеуметтік-экономикалық дамуы туралы ақпараттық бейнероликті тамашалады. Дәл осындай халық алдында есеп жас кешу ауылындағы мәдениет үйінде де жалғасты. Балықтыдағы мәдениет үйінде жиналған 200-ден аса жамағат алдымен ауылының төбе биін сайлап алды. Ол әрі медиатор да бола алады. Ағайын арасындағы араздық айырылысуға айналған жас жұбайларды жарастыру, жалпы татулықтың үлгісін тұрақтандыру ауыл биіне жүктеліп отыр. Жұртты жұмысқа жұмылдыра білуде міндеттелген. Жалпы Түлкібас ауданы ауыл шаруашылығы саласында қолайлы аймақ болып табылады. Түркістан облысынан берілген индикаторлық көрсеткіштерді 104%-ға асыра орындаған ауданның агросекторын 33 миллиард 558 миллион теңгенің өнімі өндірілген. Суармалы жерлердің көлемін 40%-дан асыру тапсырмасы бойынша бір қатар жұмыстар атқарылған. 2019 жылы қосымша 1100 гектар жер суармалы жерге айналады. Өткен жылдың тиісті кезеңімен салыстырғанда біршама ілгерілеушілік бар. Ол мал шаруашылығында, мал шаруашылығының мемлекеттік құлан, сұраға, алтын асық бағдарламаларын жоспарланған межелеген жоспарымыздың барлығын 120-135%-ға толығымен орындадық. Жылқы шаруашылығы мен ірі қара малдың шаруашылығында біршама өсім байқалады. Және де осында айтып өтетін, өткен жылы есебінде айтқан болатын, аудан көлеміндегі 111 каналымыз 578 шақырымнан құрайтын каналымызды республикалық қазсушар мемлекеттік кәсіпорнына өткізген болатынбыз. Жобалық сметалық құжаттар дайындалып, мемлекеттік сараптамадан 10 қорытынды алынды. Бүгінгі таңда республикалық бюджеттен 4 миллиардтай қаржы бөлінді. Қазіргі таңда мемлекеттік сатып алу конкурсы өткізілуде. Алдағы уақытта мердігер компания анықталғаннан кейін жұмыстар жүргізілетін болады. Толыққанды қаржы осы жылдың соңына дейін игеруіміз қажет. Нәтижесінде біздің жаңа 65390 гектар егістік жер болатын болса, соның ішінде 15500 гектарымыз біздің суғармалы жер. Жаңа қаржы толығымен игерілген жағдайда 10615 гектар жеріміз, суғармалы жеріміз қайта айналымға түсетін болады. Бұл дегеніміз біздің ауыл шаруашылығы мен егін шаруашылығымен айналысатын шаруаларымыздың еккен егінің өнімділігі артады. Түлкібаста алмабау шаруашылығы да қарқын алып келеді. Бүгінгі таңда 258 гектар жерге алмабау егілсе, 250 гектар аумаққа жаңғақ көшеттер отырғызылған. Білім саласында 18 мемлекеттік және жекеменшік әріптестік шеңберінде 26 балабақшада жалпы 7872 бала тәрбиеленуде. Бүлдіршіндерді мектепке дейінгі ұйыммен қамту көрсеткіші сәйкесінше 97.18%-ды құрады. Қазыналы жеріміз болсын, күші дамыған еліміз болсын, имандылы ұранымыз болсын, әрдайым дәретіміз болсын, пайғамбарға салауат айтып әдетіміз болсын, имандылы қанымызда болсын, қадырымыз жанымызда болсын, Кәусар бұлағымыз болсын, еліміз тоқ болсын, уайым қайғымыз жоқ болсын, зекетіміз қайырлы болсын, пейіштен жайымыз болсын, дінімізді қолдайық, тілімізді қолдайық, жерімізді қорғайық, елімізді қорғайық, ел басыларын қолдайық. Я Раббым Аллах, бүгінгі арнайы жиналыста, есеп беру жиналысында жасаған еңбектерін Алла аруақта ұзағынан сүйіндірсін. Елімізге тыныштық пен береке берсін. Аудан әкімшілігіне оны басқарып отырған Нұрбол Әбсаттар ұлына Алла дені саулығын, өмірін, берекесін беріп, ұзақ ғұмыр берсін, елді көркейте берсін. Аумин, Аллаху акбар.
Тау бөктерінде жатқан жарасын дауылдың жағдайда біршама түзелген. Ауыл ішілік жолдар ғана болмаса, халықаралық магистраль өткен ауданда шағын және орта кәсіпкерлік жақсы дамыған. Халықтың сұранысы да қазіргі таңда шешімін тауып келеді. Тыңғылықты атқарылған тірліктердің негізіне разы болған жұрттың көңілін бірден аңғаруға да болады. Жайдары қалпынан танбаған түлік бастықтар ауызбіршілігімен ақтарыла білді. Жас кешу үшін жасылған кездесуде аудан басшысы алғыс арқалап қайтты. Биыл аудан өзінің үлкен бір саяси кезеңін басынан өткерді. Ол ауданның құрылғанына 90 жыл мерекесін ойдағыдай атап өтті. Ол жалпы мерекені атап өту бұл тек қана саяси астар емес, мынау белсенді биліктің халық алдындағы көрсеткіштерін бірқатар тараздан өткізді. Аудан орталығында көптеген жұмыстар атқарылды. Мысалы, ардагерлер аллеясы, жеті қазына, Ұлы Отан соғысының ардагерлеріне ескерткіш, мұның бәрі жаңаланып, абаттандырылды. Түлкібас станциясында ұлы тұлғалар Тұрар Рысқұлов пен Мұхамеджан Тынышбаевқа үлкен ескерткіш ашылды. Мұның бәрі де үлкен еңбектер болып есептелінеді. Жалпы аудан бойынша Тұрашбек мырзаның атқарыватқан жұмыстарына халық өте жылы жүзбен, жақсылықпенен жақсы баға беріп жатыр. Елбасының болашаққа бағдар рухани жаңғыру бағдарламалық мақаласының шеңберінде ұйымдастырылып жатқан шаралардың да қатары көп. Барлығы да болашақ ұрпақтың әдебиет пен мәдениетімізге деген құрметін арттыруды көксейді. Ең бастысы рухани құндылықтардың негізінен ажырамайық. Салтанат Тойболова, Ақжол Рахманқұлов, Айға қоғамдық телеарнасы. Ауданда өткен 2018 жылы жалпы ішкі өнім көлемі 76 миллион 730 мың теңгені құраған. Бұл туралы аудан әкімі Нұрбол Тұрашбеков халыққа берген есебінде баяндады. Осыған дейін 12 ауылдық округке есеп жүргізген өңір басшысы бүгін Састөбе кенті мен Келтемашат ауылдық округінде өз есебін аяқтады. Аудан 2018 жылы елбасының жолдауымен бағдарламаларын іске асыру мақсатында ауыз толтырып айтарлықтай жұмыстар атқарған. Алма бауларымен тамаша табиғатымен аты шыққан Түлкібас өңірі 2018 жылы ауданның 90 жылдығын тойлағанын естеріңізге сала кетейік. Я айтулы мереке деп ауданда көптеген жаңа өзгерістер орын алды. Тұрар Рысқұловтың ескерткіштері ашылып, баспаналар салынып, абаттандыру жұмыстары кеңінен атқарылды. Тағы да басқа жұмыстарды қосқанда жергілікті бюджеттің жоспарланған 17 миллион теңгесі толығымен игерілген. Ал инвестиция тарту бойынша Түлкібас өңірі облыстық көрсеткіште 4 ауданның ішінде 7-ші орында алады. Инвестиция саласында ауданымызға 19 миллиард 191 миллион теңге инвестиция тартылып, оның ішінде қуантатын жағдай жеке инвестиция есебінен 11 миллиард 381 миллион теңгені құрады. Осы бағытта әлде де өздеріңізбен бірлесе жұмыс атқаруымыз қажет. Кәсіпкерлік саласында, ауыл шаруашылық саласындағы жеке инвестициядан және де мемлекет тарапынан беріліп отқан қаржы институттары арқылы берілетін несиелерді, жеңілдетілген несиелерді алып, алдағы күнде ары қарай да біздің инвестициямызды және шағын орта кәсіпкерліктерімізді ашып, жұмыссыздық деңгейін төмендетуге бір шама жұмыстар атқаруымыз қажет. Жоғарыда атап өткенде Түлкібас ауданында алма баулары дамыған. Онымен қоса басқа да ауыл шаруашылығы салалары етегін кеңінен жайып, бүгінгі таңда аудан қазынасының 33 миллионға жуық қаржысын толықтыруда. Ауыл шаруашылығы саласында, оның ішіндегі мал шаруашылығында біршама өсім қарқын алған. Мемлекет тарапынан алтын асық сыбаға құлан бағдарламасында жоспарды 125-130% орындадық. Оның ішіндегі ірі қара мал және жылқы басының өсуінде біршама өсім байқалады. Және де ауыл шаруашылық саласында өткен есебінде айтқан болатынбыз. Аудан көлеміндегі каналдарымыздың барлығын қазсушар мемлекеттік меншігіне өткізген болатынбыз. 111 канал 572 шақырымды құрайтын. Бүгінгі таңда республикалық бюджеттен 4 миллиардқа жақын қаржы қаралды. Мемлекеттік сатып алу конкурсы өткізілуде. Мердігер компания анықталғаннан кейін сәуір-мамыр айларында күрделі жөндеу жұмыстары жүргізілетін болады. 2018 жылы Түлкібас ауданында атқарылған жұмыстар
жұмыстардың есебін аяқтаған Нұрбол Аптисаттарұлы алдағы 2019 жылдың жоспарын баяндауға көшті. Түлкібас ауданына 2019 жылға республикалық және облыстық бюджеттен 4,956,858 теңге бөлінген. Бұл қаржының тең жартысына жуығы білім саласына, яғни мектеп құрылыстарына жұмсалмақ екен. Және елбасының тапсырмасы бойынша тұрғын үй салуға 1 миллионнан астам қаржы бөлінген. Ал қалған қаржы аудандық маңызы бар және ішкі көшелерді жөндеуге, денсаулық саласына, электр желілерін жөндеуге деп жоспарлануда. Бұл жұмыстар тек республика және облыстан бөлінген қаржыға жасалмақ. Ал аудандық бюджетке аудандық округ тұрғындарының сұранысы бойынша мәдениет үйлері салынып, автожолдар жөнделетін болады. Округтарына қарай отырып, көп қабатты тұрғын үйлерді ауданымыздың үш жеріне құрылыс жұмыстарын жүргізуді жоспарладық. Бірінші кезекте Сострой поселкесі, аудан орталығы және Түлкібас поселкесінде. Бүгінгі таңда аудан бюджеті есебінен 14 тағы да қосымша көп қабатты тұрғын үй салуға жобалық сметалық құжаттар дайындалып, республикалық бюджетке ұсынылды. 2020-2021 жылдары құрылыс жұмыстары жүргізілетін болады. Республикалық бюджет қолдаған жағдайда жалпы 2021 жылдың соңында жаңа айтып өткен 1607 адамның 75-80% арыз өтініштерін қанағаттандырып, тұрғын үймен қамтамасыз ететін боламыз. Міне осылайша Түлкібас ауданының әкімі атқарылған жұмыстарды параққа үңілместен, сандардан жаңылмай атап берді. Өңір басшысының бір жылдық есебін соңына дейін тыңдап болған Сазтөбе кентінің тұрғындары өз тілектерін жеткізе бастады. Халықтың сөзіне құлақ түрсек, бұған дейін айтылған өтініштер мен арыздар өз ретімен орындалған, десек те тұрғындар өңір басшысына тағы қосымша тапсырмалар жүктеді. Нұрбол Аптисаттарұлы ол мәселелерде жақын арада шешімін табатынын айтты. Иә, сөзімді жерге тастаған жоқсың. Мынау Жиебай арығы каналы толықтай тазартылып, осы өзің басшылығыменен рахмет, және оған көмек берген мынау ынтымақ ауылындағы Қызылжар серіктестігі кәсіпкер ауыл шаруашылығы. Енді менің қояйын деген сұрағым, және мынау қазір қыс, көктем, күз, осы уақытта бізде мынау жаңағы айтылған Оңғар көшесі менен мынау Желтоқсан көшесінің екеуінің ортасында осы ауылға кірер жерде сол жағында трансформатор бар. Сол трансформатордан Желтоқсанға тіке шығады сол жағынан. Бұрын сол жерде сарай болған, соның жаңағы столбаларының бәрі де шартқа аяқтап тұр, бәрі де құлайын деп. Енді арзыма айтығым, бәрі жоғы 5-6 столба, соны бір жөндесе ынтымақ ауылының жаңағы желісі дұрыс болып қалар еді. Бұдан бөлек көп мәселе медицина саласына қатысты болды. Алайда емханалар мен амбулаториялық пункттерді осы жылдан қалмай салу бас жоспарға енгізілген. Енді тұрғындарға тағы шыдамдылық танытуға тура келеді. Аруна Пернебек, Бағдат Төреханов, Айқақ қоғамдық телеарнасы. Түркістан халқының мәселелерін анықтап шешу мақсатында басқарма басшыларының қатысуымен қоғамдық қабылдау өтіп жатыр. Биыл екінші рет жалғасын тапқан бұл бастама бүгін Шымкент қаласындағы облыс әкімдігінің өкілдігінде ұйымдастырылды. Қабылдауда әр ауданнан келген тұрғындардың арыз талаптары толықтай қаралды. Нұр Отан партиясы облыстық филиалының төрағасы Жансый Түймебаевтың тапсырмасына сәйкес басқарма басшыларының қатысуымен өткен қоғамдық қабылдау жыл басынан бері үшінші рет ұйымдастырылуда. Әрине, бұл мемлекет басшысы Нұрсұлтан Назарбаевтың қоғам арасындағы талап тілектерін орындап, елдің әлеуметтік саласындағы шиеленістердің алдын алуға бағытталған жұмыстардың нәтижесі. Бұдан басқа да бізде қоғамдық қабылдаулар еш уақытта тиылған емес. Қашанда болса біздің қоғамдық қабылдау жұмысы жүріліп жатыр. Сол себепті де мен ойлаймын, бүгінгі кездесіп, болмаса осыған келе алмай қалған демсаулықтарына байланысты, көлікке байланысты, алыстыққа байланысты келе алмай жататын жағдайлар болатын болса, ол біз ендігі кездесуде, болмаса осы қабылдауымыз Түркістан қаласындағы Бекзат Сатырханов көшесі 136 үйде біздің Нұр Отан партиясының қоғамдық қабылдауы. Сонда келсе біз мәселені қабылдап, болмаса соны басқармаға жеткізіп, сол мәселелерді шешуге ықпал жасаймыз. Бүгінгі қоғамдық қабылдауда арызын арқылы базынасын айтып келген өңір тұрғындарының саны 200-ге жуықтады. Соның бірі жалғызбасты ана, үш бірдей балаларын бағу үшін тұрақты жұмысқа орналасуға ниетті. Тәлімгерде бұл жұмыс табылмай жатыр екен дейді. Ауданда мүмкін жұмыста жоқ шығар, мысалы. Егер де жұмыс жоқ болатын болса, орналастырмайды. Сондықтан біз қысқа курсты 3 айлық
басында оқытқаннан кейін, сол жұмыспен қамту орталығының мамандары сізді жұмыспен қамтамасыз етеді. Қабылдау барысында өңірлерден келген тұрғындардың толықтай талап-тілектері қаралып, тиісті жауаптар берілді. Мақсат Тоқсанбай, Ғалымжан Маматов, Айға қоғамдық телеарнасының жаңалықтар қызметі. Арнада шағын ғана жарнаманың уақыты, арнамыздан алыстамаңыздар. Жаңалықтардың бас демеушісі Мега Оптика салоны. Уже на протяжении многих лет шымкентцы доверяют здоровью своих глаз салону оптики «Мега Оптика». Ведь квалифицированные специалисты проводят диагностику зрения на высокоточном японском оборудовании. Здесь отличные квалифицированные врачи, которым я доверяю свое здоровье. «Мега Оптика» всегда готова предложить оптические новинки от знаменитых мировых производителей. Из такого большого разнообразия оптических и солнцезащитных очков клиенты оптики могут выбрать то, что им точно подойдет. «Мега Оптика» нас всегда радуют большие скидки, акции и широкий ассортимент. Для пенсионеров в нашем салоне оптики действуют акции. При заказе очков оправу дарит подарок. Спасибо «Мега Оптики» за бесплатную оправу. Пройти комплексную проверку зрения, приобрести очки, оправы или линзы горожан и жители города приглашают по адресу проспект Республики 10. Сохраняйте здоровье своих глаз на долгие годы вместе с «Мега Оптика». Өзгеде ақпараттар. Төлеби ауданының құрметті азаматы ауданының мәдени дамуына өзіндік үлесін қосқан Әсет Кембаевтың шығармашылық кеші өтті. Елбасының рухани жаңғыру бағдарламалық мақаласы аясында өткізілген салтанатты жиынға ауданның белді азаматтары мен қоса жастар да қатысты. Жазушының шығармашылығынан еш жаңылмастан оқушылар да айтып берді. Әсет Кембаев 1938 жылы Төлеби ауданына қарасты Қасқасу ауылында дүниеге келген. Қаншама жылдар аудандық мәдениет бөлімінің меңгерушісі болып қызмет атқарды. 2003-2008 жылдары аудандық мәслихаттың тексеру комиссиясының төрағасы қызметінде белсенді атқарған. Мемлекеттік қызметтен бөлік шығармашылықпен айналысуды жанына жақын тұтады. Тынымсыз ізденіспен зерделеніп зерттеу жұмыстарының нәтижесінде туған жер тұғырың, жұлдыз ғұмыры, тарих пен тағылым, Боралдайдың бостор ғая және бабаларға қоныс болған құт мекен атты кітаптарды жарық көрген. Бұл туындылары туған өлке әйгілі тарихи тұлғалар жайлы деректі тарихи танымдық және әдеби ғылыми еңбек болып саналады. 80-ге келген жасым бар. Біраз елге, халқыма, жеріме тарту еткен бе, таныстыру үшін бе еңбектерімді ескеріп, бүгін шығармашылық кеш өткізіп жатыр. Ұйымдастырушыларға бәрекелді, рахмет дегенін артық мен әңгімем жоқ. Мен 11-ші кітапты дайындап жатырмын. Бұрынғы Тұғыры Бек Төлеби деген кітапқа енбеген еңбектерді соған ішіне қостым. Кең көлемде өткізілген салтанатты кешке келгендер Әсет Арапбайұлыны құттықтап, жылы лебіздерін білдіріп жатты. Енді біреулер иығына қазақтың ұлттық киімі шапанда жапты. Замандастары жазушының адамгершілік қасиеттері мен еңбек сүйгіштігі талай жасқа үлгі деп отыр. Әсекеңді 1980 жылдан білемін. Әсекеңмен 20 жылдан аса қызмет жасадық бірге. Әсекең туралы айтатын болсақ, еліне деген сүйіспеншілігі өте жоғары кісі. Бұрын жұмыс істеп жүргенімізде өзі түске дейін жұмыс істесе, түстен кейін бір уақыты бос болып қалса, жетіне қамзайына мен кеттім тауды аралап деп кішкентай фотоаппараты болатын. Сөйтіп осы Төлеби ауданындағы небір жаңағы тас болсын, шөп болсын, жаңағы дәрілік шөптер болсын жинап сөйтіп жүретін кісі. Өз елінің, өз ауданының патриот кісісі. Елін жерін деп қаншама осы жерде жастарды тәрбиелеген кісі. Осы біздің мектептің ертеңгі алдына қойған мақсаты
үлкенге құрмет, кішіге ізет дегенде Қазақстан Республикасының президенті Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың жолдауындағы мына рухани тәрбие, мына білім мен ғылымды жоғарғы дәрежеде дәріптеу біздің міндетіміз. Біз мына дәстүрге айланған осы мына 6-шы шығармашылық кешіміз бүгін Әсет Кенбаев атамыздың Төлеби ауданында шығармашылық кешін өткізіп отырып, бұл кісінің 10 шақты кітабы жарық бетіне шыққан. Яғни біз қолдағы бар алтынның қадірін өскелең ұрпаққа дәріптеп көрсетіп, осы ғылымды арғы зерттейтін ұрпақ алып кетсе аманатты деген ниеттеміз. Иә, Әсет Кенбаевтың қаншама туындылары бар. Туған жерін, елін тануда жарыққа шыққан құнды қазыналардың маңызы зор. Жазушының шығармашылығын төлебилік кез келген оқушыдан сұрасаңыз, кідірмей айтып береді. Бұл жаңғыру, кемелденіп жаңғыру, кеуде соққан күллі әлемді таңғалу, шыралы шамбалдарды жырғалу, ән алба, шәмшілерді аңғалу демейміз. Осы елбасының болашаққа бағдар рухани жаңғыру бағдарламалық мақаласы аясында ұйымдастырылып жатыр. Әсет атамыздың бір ұшмақ өлеңін айтып өтейін. Қарасара жер жәннаты туған өлкем, ғажайып көз тартарлық бейнең көркем, түгел май данай батыр бабаларым ұрпақтарға мәңгілік мұра еткен. Қарасара киелі құтты мекенім, қанат қаққан түріңнен өреңдерің еркелей кездескенде сағынышпен шашу етіп шашады бар өнерін. Осы бір екі ақ шумақ өлеңінен ағай ақынымыздың қандай жаша ақын екенін біле аламыз. Қажырлы жұмыстың соңы талай биікке шығарары сөзсіз. Соның бір дәлелі Әсет Кенбаев. Ол 2012 жылы облыс әкімінің облысқа сіңірген еңбегі үшін медалімен марапатталған. Ал дәл бүгінгі күні маңдай термен келген абырой ауданның мақтанышына айналдырып отыр. Жан Нарбай, Нұрберік Тұрғын, Айға қоғамдық телеарнасы. Облыстық клиникалық ауруханасы қабылдау бөлімінің мамандары енді халықаралық стандарттарға сай жұмыс істейді. Ол үшін жедел жәрдем саласына қатысты мәселелерді зерттейтін халықаралық зерттеу тобының өкілі Кевин Фрик бұл жаңалықтарға қатысты дәрігерлерге дәріс өтуде. Көзделген нәтиже науқасқа алғашқы көмек көрсетуде уақытты тиімді пайдаланып жұмыс сапасын арттыру. Яғни өткен шақта дәрігерлер науқастарды 3 деңгейге бөліп тиісті шараларды қолданса, жаңа ережеде тағы 2 деңгей қосылып отыр. Мұнда науқас жағдайының ауыр немесе жеңіл екендігі басты назарға алынған. Ол арнайы жүргізілетін іріктеу арқылы анықталады. Нәтижесінде дәрігердің шұғыл жағдайда уақытты тиімді пайдалануға мүмкіндігі бар. 35 жылдан бері жедел жәрдем саласында зерттеу жүргізіп келе жатқан Кевин Фрик бұл жүйеге енгізіліп жатқан өзгерістердің шетелде оң нәтиже көрсеткендігін айтады. Что касательно именно изменений, которые мы хотим в плане сортировки провести, то мы хотим отделить поток теперь экстренных, которые привезены на скорой помощи, от потока к самообращенцев, то есть люди, которые сами приходят в отделение приемного. Да, қазір соңғы таңда бір тәуліктік өлім мәселесі қатты қаралып жатыр, өйткені ауыр дәрежеде травмалар болады, жол апаттары көп қазір. Соған байланысты өлімнің алдын алу дәрістерін үйретеді. Оның ішінде ең керегі жаңағы науқасты жедел жәрдеммен алып келген кезде бұл жаңағы науқасқа ең қымбат секундтар дейміз, сол уақытта тез арада көмек көрсетіп ауыр науқастарды ажал аузынан алып қалу мәселелерін шешу. Мегаполис жаңалықтарына кезек берсек. Шымкент қаласындағы 6500-ден астам талапкер білім алатын Қазақстан инженерлі-педагогикалық халықтар достығы университетіне академик Әбдімұса Қуатбековтің есімі берілді. Бұл тұста қаншама шәкіртті білім нәрімен сусындатқан оқу ордасына Қазақстан Республикасының парламент мәжілісінің депутаты Мансұрхан Махамбетов арнайы келіп студенттермен кездесті.
2000 жылы академик Абдымыса Қуатбек негізін қалаған Қазақстан инженерлі педагогикалық халықтар достық университетінде 15 ұлттың өкілдері білім алады. Саналы ғұмырын ұрпақ тәрбиесіне арнаған Абдымыса Қуатбек 1942 жылы оңтүстік Қазақстан облысы Арыс қаласына дүниеге келіп, еселі еңбектер атқарған. Өнегелі өмір жолында химия ғылымдарының докторы, профессор, Қазақстан Республикасы жаратылыстану және Ресей педагогика және психология ғылымдары академияларының академигі, Капица атындағы халықаралық сыйлықтың лауреаты атанды. Тәуелсіз елдің тірегін қалыптастыруда аянбай тер төккен Әбдімұса Мұратұлы 2018 жылы 77 жасына қараған шағында өмірден озған. Жақсының аты ғалымның хат өшпейді дегендей, бүгінге дейін қаншама шәкіртке сапалы білім, саналы тәрбие берген Қазақстан инженерлі педагогикалық халықтар достық университетіне академик Әбдімұса Қуатбековтің есімі беріліп, тың бастамалар қолға алынады деп жоспарлануда. Оқу ордамыздың жаңағы бүгін таңдағы мақсаты, былайша айтқандағы миссиясы дейміз ғой, халыққа, жастарға тек білім ғана беріп қойына қоймай, оның жаңа бағыты халықтар достығы. Яғни біздің елімізде бүгін таңда 332-ден астам ұлт пен ұлыстың өкілі тұрып жатыр десе, олардың басын біріктіріп, біздің оқу орнымызда жоғары сапалы білім беру миссиясы тұр. Жалпы мақсатымыз біліммен достықты ұштастыра жүріп, мынау қоғамға өз үлесімізді қосу. Елбасы ағымдағы жылды жастар жылы деп, бүгінгі ұрпақтың жігерін оятқаны белгілі. Бұл тұста Қазақстан инженерлі педагогикалық халықтар достық университетінде жас маман дайындауда ілкімді істер мен жаңа жобалар іске асырылуда. Қаңтар айының 31 күні білім ғимаратына арнайы ат басын бұрған Қазақстан Республикасы парламент мәжілісінің депутаты Мансұрхан Махамбетов өз ой пікірін білдірді. Елбасы өзі биылғы жылды 19 жылды еліміз бойынша жастар жылы деді. Жастармен отырып өзі осы жылды жастар жылы деп соны атап өтті. Ондағы үлкен мән бар, себебі қай ел болмасын, оның болашағы ол енді жастар, оны баршамыз жақсы білеміз. Десек те, бұл жолы елбасы арнайы осы жастарға деген үлкен бір сенімен осы біздің елімізде осы жылды жастар жылы деді. Ең негізгі жастарға керекті заттарды айтып өтті. Ол бірінші жаңа қолжетімді білім, сапалы білім деді. Себебі бұл екеуі бір-бірімен тығыз байланысты нәрсе. Білім алуға болады, бірақ білім алушы маман болмай жатқандарды көп бізде. Ол жасырын емес. Мемлекет басшысы бой жарыстыратын емес, ой жарыстыратын заман дегендей, білімнің салтанат құрған шағында академик Әбдімұса Қуатбековтің есімін иеленген Қазақстан инженерлі педагогикалық халықтар достық университеті еліміздегі білікті мамандардың санын арттырады деген сенімдеміз. Мақсат Осынбай, Ақжол Рахманқұлов, Айға қоғамдық телеарнасының жаңалықтар қызметі. Мемлекеттік қызметке үміткерлер үшін тестілеу ережелері өзгерді. Бұл туралы Шымкент адалдық алаңы атты жобалық кеңсесінде өткен брифингте мәлім болды. Өзгерістер Б корпусына іріктеудің екінші кезеңі. Үміткерлердің жеке қасиеттерін бағалау тәртібіне енгізілген. Сонымен қатар брифинг барысында мемлекеттік мекемелерде бос алаңдарды оңтайландыру мәселесі қаралып, адалдық алаңы жобалық кеңсесінің қызметі таныстырылды. Мемлекеттік қызметкер халық пен билік арасындағы байланыстырушы буын, сондықтан қызметшілерге қойылатын талаптар жоғары. Осыған байланысты мемлекеттік қызметке іріктеу тәртібіне бірқатар өзгерістер енгізілді. Онда Б корпусына іріктеудің екінші кезеңі, азаматтардың жеке бас қасиеттерін анықтайтын тестілеу, психометриялық міндеттер мен кейстерге бағытталған сұрақтармен толықты. Бұл арқылы кандидаттың мінез-құлқы, ерекшеліктері жайлы толық ақпарат алуға мүмкіндік бар. Ол тестілеудің ішіне шынайылық сұрақтар қойылған, яғни тестілеу өту шегі мәні қойылған, яғни 50-ден кем болған жағдайда құзыреттер бойынша тестілеу ол өтпеді болып есептеледі. Оның қайта тапсыру кезеңі бір ай болып белгіленген. Одан кейін екінші өзгеріс, бірінші және екінші кезеңдерде мемлекеттік қызметшілер өздерінің қызметтік тізімдерін е-қызмет жүйесі арқылы жолдаса болады. Және үшінші өзгеріс, конкурс қағидасын енгізген. Бірінші ақпаннан бастап тестілеу сертификаты мен жеке құжаттар сертификаты қағаз жүзінде берілмейтін болады. Елбасы жолдауында мемлекеттік қызметкерлер белгіленген уақыттан тыс жұмыс жасамауы тиіс деп атап өткен болатын. Осыған сәйкес қолға алынған жұмыстардың бірі қызметтік компьютерлерді бір тетікпен басқару жүйесін енгізу. Қаланың 16 жергілікті атқарушы органында және 8 аумақтық органында скут жүйесі орнатылған. Скут жүйесі дегеніміз мемлекеттік қызметшілердің кіріп шығуын қадағалау, бақылау және ұшырқалу жұмыстарын жүргізеді. Ол бойынша біз үнемі сол мекемелердің
үстеме жұмысқа тартылуын қадағалап отырамыз. Сонымен бірге біздің департаменттің ұйымдастыруымен қазір сағат 7-де компьютерлерді автомат түрде сөндіру жұмыстарын жүргізген болатынбыз. Қазіргі күнде біз Шымкент қаласындағы барлық мемлекеттік мекемелердің компьютерлері сағат 7-де өшеді автомат түрде. Оны қайтып қосып жұмыс істей беру деген мүмкіншіліктер жоқ. Брифинг барысында Әли Көмекбаев департамент жанынан құрылған адалдық алаңы жобалық кеңсесінің атқарған жұмысымен таныстырды. Елбасының тапсырмасына сәйкес іске асырылып жатқан жобаның мақсаты қоғамды жайлаған жемқорлықты түп тамырымен жою. Жобалық кеңседе қазіргі таңда мамандар 8 түрлі мемлекеттік мекеме өкілдерімен бірлесе жұмыс атқаруда. Алдағы уақытта кез келген азамат өзін мазалаған мәселе бойынша орталыққа келіп мамандардың көмегіне жүгіне алады. Біздің құзыретімізде білім, денсаулық, жер қатынастары, сәулет, айтып кетсем, және сот, ауыл шаруашылығы, және басқадай басқамаларды ішінде тұрмыстық жемқорлықты жою деген мақсатымыз тұрғызды. Біздің алғашқы жобамыз ол халық сәулет.кз-де сәулет басқармасына байланысты мемлекеттік қызметтерді электрондық жүйеде өзіне қызмет алады ИЦП арқылы. Сосын біз әлеуметтік қорғау басшылығымен бірге жұмыс істеп, оларда очередьтерді кезекті электрондық жүйеге ауыстырып жатырмыз. Шымкент қаласы бойынша 200-ге жуық мемлекеттік мекеме болса, олардың орналасқан ғимараттар жағдайы да бақылауда болуы тиіс. Осы орайда аталмыш департамент мамандары 2018 жыл 64 мемлекеттік мекемеге түгендеу жұмыстарын жүргізген. Нәтижесінде мекеме ғимаратында бос тұрған алаңдар анықталыпты. Сондай-ақ 8 мемлекеттік мекеменің ғимараттары жалға алынып отырғаны белгілі болды. Ол үшін бюджеттен 90 миллион теңгеге жуық қаржы жұмсалған. Департамент мамандары бұл жағдайға байланысты тиісті шараларды қолданып, алдағы уақытта бақылауды күшейтпек. Нұржан Әбдіманап, Нұрберг Тұрғын, Айға қоғамдық телеарнасы. Ұлы даланың жеті қыры, жас ұрпақты жаңа жетістіктерге жетелейтін дара жол. Аталған тақырып аясында Тұрар Рысқұлов атындағы нөмірі 25-ші мектеп гимназиясында ұстаздардың бас қосуымен қалалық семинар өтті. Мұндағы мақсат ұлт көшбасшысының жыл сайынғы халыққа арнаған жолдауларын жас ұрпаққа насихаттау. Мемлекет басшысы болашаққа бағдар рухани жаңғыру мақаласында еліміз жаңа тарих кезеңге аяқ басты. Біздің мақсатымыз айқын, бағытымыз белгілі. Ол әлемдегі дамыған 30 елдің қатарына қосылу. Бұл жолда табысты болудың ең іргелі басты факторы білім екенін әркім түсіну керек. Жастарымыз басымдық беретін межелердің қатарында білім әрдайым бірінші орында тұруы шарт. Себебі құндылықтар жүйесінде білімді бәрінен биік қоятын ұлт қана табысқа жетеді деген. Бүгінгі Тұрар Рысқұлов атындағы нөмір 25-ші мектеп гимназиясында өткен жиынның негізгі бағыты да осы. Яғни ұрпақ білімін шыңдап, қазақ тарихын жастарға тереңінен түсіндіру. Қазақстан Республикасының президенті Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың болашаққа бағдар рухани жаңғыру және ұлы даланың жеті қыры мақалаларын насихаттау мақсатында бастамашыл топ модератор Үсенбай Артықбай Базарбай ұлының және Шымкент қалалық білім басқармасының бастамасымен мектебімізде ұлы даланың жеті қыры ұрпақты жаңа жетістікке жетелейтін жол тақырыбында семинар ұйымдастырылып отыр. Бұл жерде Домалағана кесенесінің және Қажымұқан атаның қолданған бұйымдары, тұтынған бұйымдарын, мінекей осының өзі де бір рухани жаңғыру бағдарламасының аясында жасалып жатқан жұмыстар. Рухани жаңғырудың өзі сол біздің бұрынғы өткен салт дәстүрлердің барлығын қолданған, тұтынған, қазіргі кезде көзден шұбартқан жәдігерлерді дәріптеу болады деп ойлаймын. Елбасы ұлы даланың жеті қыры мақаласында тарихымызды бүгінгі ұрпақтың санасына сіңіру мақсатында білім ордаларының жанынан музейлер ашуды тапсырған болатын. Осының негізінде бастамашыл топ жетекшісі Үсенбай Артықбайдың Шымкент қалалық білім басқармасымен бірлесе отырып өткізген семинардың маңызы зор. Нақтырақ айтқанда музейін дамыту, мүмкіндіктерін цифрландыру, мектеп музейлерінде іс-шаралар ұйымдастыру, мектеп музейлері жанынан жас өлкетанушылар клубтарын құру сынды жұмыстарын қолға алу көзделген. Біз қазір мына мәселені министрге қойып отырмыз. Музейдің жұмыстарын жақсарту үшін арнайы грант бөлу керек деп отырмыз. Қазақстанда Евразия университетінде, Әл-Фараби атындағы университетте және Шымкент қаласындағы Мұхтар Әуезов атындағы мемлекеттік университетте музей ісі мамандықтары бар. Ал осы жас өлкетанушылар үйірмесінде жақсы жұмыс жасап, өзін көрсеткен, тарихи көне жәдігерлерді алып келген
жастарға, оқушыларға алды оқты грант беру керек деп отырмыз. Елбасы Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев өзінің болашаққа бағдар рухани жаңғыру және ұлы даланың жеті қыры мақаласында осы жұмыстардың бәрін қолға алып, жандандыруды қолға алып отыр, айтып отыр. Және бұл салаға миллиардтаған көптеген қаржылар беріп жатыр. Біз сол қаржылардың жастардың тәрбиесі үшін, мұражайлардың жұмысын жақсарту үшін соны көмектесіп, қазақтың әрбір азаматы сол салада жұмыс жасап, ортақ жұмысты қолға алуымыз керек деген пікірдемін. 1900-дан астам шәкірт білім алатын Тұрар Рысқұлов атындағы номер 25-ші мектеп гимназиясында әзірге екі музей бар. Бірі 1991 жылы құрылған этнографиялық музей болса, екіншісі Тұрар Рысқұлов атындағы мұражай. Оқу ордасы басшысының айтуынша, алдағы уақытта музей үшін қайта құнды жәдігерлермен толтыру көзделіп отыр. Мақсат Тоқсанбай, Ғалымжан Маматов, Айға қоғамдық телеарнасының жаңалықтар қызметі. Бүгінге келіп түскен ақпараттар легіміне осындай болды. Елімізде жағымды жаңалықтар көп болғай. Әрдайым Айға арнасы қосулы болсын ағайын. Аман сау болыңыздар.